Ал енді құрметті достар, бүгін осылай шұғыл түрде біз мына Жаңаөзен қасіреті туралы, Жаңаөзен қырғыны туралы фильмді көрсетуге мәжбүр болып отырмыз. Негізі жоспар бойынша өздеріңіз білесіздер, ертең сағат 11-де біз мына Астана отелінде өткізуіміз керек болатын осы жиналысты, көрсетілімді. Біраз адам келеді, біраз адам жиналады деген ойымыз болды, жоспарымыз болды. Шетелдік елшіліктерге де хабарластық, халықаралық ұйымдарға да хабарластық. Енді біраз адам келуі тиіс болатын, зиялы қауым өкілдері бар деген сияқты белгілі-белгілі журналистер, ой алмасамыз, пікір алмасамыз, сонда үлкен форматта осы Жаңаөзен қасіретіне байланысты түсірілген фильмді көрсетеміз, таныстырамыз деген жоспарымыз болды. Бірақ енді аяқ астынан осы Астана отелі кеше түнде хабарласып, бізге Ресейде омикрон штамы табылғанына байланысты фильмді көрсетуге біз рұқсат бере алмаймыз деген жауап берді. Енді бәрібір осы таныстырылым жасайық деп басқа бір үлкен қонақ үйге хабарласып едік. Олар да айтты, ат тонналақ ашты бірден. Жоқ, біз ешқандай көрсете алмаймыз. Өйткені сенбі күнге осындай қандай да көрсетілімдер жасауға тыйым салынған деген бізге жауаптарын берді. Сондықтан енді біз ойлана келе осы мына бюро басшылығының рұқсатымен осы жерде таныстырылым жасайық деп отырмыз. Журналистердің барлығы осында келді. Енді мен ойлаймын, бұл мына қазіргі биліктің Жаңаөзен қасіретінен, Жаңаөзен шындығы ашылуынан әбден қорқып отырғандығын көрсетеді. Басқаша оны түсіндіру мүмкін емес. Демек, өйткені осы Назарбаевтың билігі тікелей Жаңаөзен қырғынына қатысы бар. Солар тікелей соны ұйымдастырды, өздері атты, өздері асты, өздері азаптады, өздері түрмеге қамады. Бірақ адам осы Жаңаөзен қасіретіне жауапты, ол Нұрсұлтан Назарбаев. Өйткені Назарбаевтың рұқсатынсыз, Назарбаевтың сол тапсырма беруінсіз, Назарбаевтың араласуынсыз бірде бір полиция қызметкері ол халыққа оқ ата алмайды. Ол қарапайым жүрген Жаңаөзендегі полиция қызметкерлері қолдарына автомат ұстап, қолдарына пистолет ұстап, ана жүрген халыққа қарсы оқ атуы мүмкін емес нәрсе. Ол полиция қызметкерлері деген ол тікелей өздерінің басшылары бар, өздерінің бағынатын органдары бар, ол орталықтандырылған кәдімгі мемлекеттік орган ғой енді. Сондықтан құқық қорғау органы. Сондықтан олар рұқсат алу үшін бірінші кезекте ол сол кездегі ішкі істер министрі болған Қалмұхамед Қасымов бар. Жаңаөзен қасапшысы деген атағы бар. Сол Жаңаөзен қасапшысының рұқсатынсыз ешкім оқ атпайды. Оның өзі айтты, Жаңаөзенде мен тағы да оқ атуға бұйрық беруге дайынмын деп Ақтау қаласында. Одан бөлек енді сол кездегі Маңғыстаудың әкімі Көшербаев бар. Міне осы адамдар тікелей жауапты. Біз оны ашық айтуымыз керек. Оны жасыратын жабатын ештеңесі жоқ. Сондықтан мен ойлаймын, бәрібір мына билік ерте ме кеш пе бәрібір ауысады. Міндетті түрде Жаңаөзеннің қасіретіне тікелей қатысы бар. Және сол кезде оқ атуға бұйрық бергендердің барлығы аттары да ашылады. Олардың барлығы жауапкершілікке тартылады деп ойлаймын. Ол үшін барлығымыз әрекет етуіміз керек, қимыл жасауымыз керек. Енді мен қысқаша айтайын, өздеріңіз ойларыңызды айтарсыздар. Бұл фильмде біз негізінен бүкіл мына өзен оқиғасына қатысушы азаматтардың барлығынан сұхбат алуға тырыстық. Көп деген 20-дан астам, иә, біз адамнан сұхбат алдық. Олардың барлығы енді бұл фильмге кірген жоқ, бірақ негізінен сол жараланғандар, оқ тигендер, сотталғандар қалай болды, не болды, соның барлығын бізге айтып берді. Өздеріңіз көріңіздер, сосын бағасын бересіздер. Біз енді ертеңнен бастап амандық болса мына YouTube, Facebook желісіне міндетті түрде жүктейміз, Instagram-ға жүктейміз. Халық бәрібір көреді, мен ойлаймын, халыққа бәрібір жетеді. Ол енді әзірше Назарбаевтың жүйесінің сол әлеуметтік желілерге ешқандай құрығы жетіп тұрған жоқ. Сондықтан біз сол әлеуметтік желілерге міндетті түрде жүктейміз, міндетті түрде көрсетеміз. Осы күнге дейін 10 жылдың ішінде нақты қылмыскерлер жазаға тартылған жоқ. Яғни оқ атқан, оған қызған, сол қылмысты ұйымдастырған бірде бір қызметкер нақты жауапкершілікке тартылған жоқ. Мына жақтан 10-15 жаңа куфайкамен, жаңа өзен мұнай газ спецоперациясымен кірген адамдар келе жатты мына жерде. Біздер жаңағыдай қуанып, бұл мұнайшылар поддержка келе жатқан ғой деп солай түсініп қалдық та, олар олай емес. Олар оказывается жаңағы өздерінің бандиттері екен жалдап алған. 2011 жыл 16 желтоқсанда дәл осы Жаңаөзеннің орталық алаңында Қазақстанның тарихындағы ең қасіретті оқиға орын алды. Қазақстанның тәуелсіздік жылдарындағы ең қасіретті оқиғасы, яғни бейбіт
ешқандай қолында қаруы жоқ. Әлеуметтік талаптарды көтерген мұнайшыларды Назарбаевтың жендеттері қырып салды. Автоматпен атты, пистолеттен оқ жаудырды, барлығын қырды. Дәл осы алаңда. Ол тәуелсіздіктің 20 жылдығына орай жасалған Назарбаевтың қанды қырғыны болғаны айқын. Осымен келді де ана жерден бұрыштан бастап, оларды келді оқ жаудыра бастады. Адамдар құлап отыр. Қаншасын тапсырды сол жерде. Қырылып қан жосылып отыр бұл жерде. Қарапайым халықтан деп те бір 15-20 мың адам болды ғой. Партияның ішінде ОМОН-ы, МЕНТ-ы, ГАРЖ-ы, милициялары адамдар толып жатыр. Қара қанды ана жерде соғыс болатындар бар. Адамдарды атылғаны бар, таяқ жегені бар. Бәрі соның ішінде орын жоқ деп жатады. Кісенкілер бәрі қара қан, пол қара қан. Адамдар бәрі бір ұрыста, бес алты адам бір ұрының үстінде жатыр. ГОБДО-ға барды әсемді болады. Әсем түсіріп алған кірдіп алып кетті. Амында тұржалма шешін тұтсаған еркегін де қызын да түгел. Айқай шу қараған болады. Робыдың іші. Робыдың іші. Ұрып кіргізеді, ұрып шығарады. Тұржалма шығар жіберген. Үш күн үстінде жұрт жіберген. Ұрып. Іш жатты, түсіне керек. Үш күн үстінде бәрін аш ішек, тоқ ішек түгел жұрт жіберген ғой. Ұрып ұрып. Иә, дәрет көп отырғанда қандай іш шығады, оны дәріпті. Дәл сонда іш шығады. Ішін жұрт жіберген бәрін түгел ішекті. Ұрып жатыр, сауып жатыр, анақта өлтіріп жатыр деді ғой. Мен тірі шыққан, мен шығады деп деді ғой. Гаражға тірі жалаңға шешінді. Гаражға салып тастаған, үстінің іші мұздай су шашады. Шешінді тірі жалаңға, далаға алып шығады кісіні. Қардың үстінде зырған адам, қармен көбе, аяғынан ұстап, шашынан тартып, қолынан тартып, зырған атып жүгіреді, байбай деп. Өзінің үстінде. Адамның істейтін нәрсесі емес қой. Бір мұнайшылардың киімін киген кісілер келді. Бір 200-дей адам келді адам. Басып барды тек сәрі. Оның бәрі тұрған мұнайшыдан шығмай әуі мүмкін емес киім берді. Сонда кіріп те сығар деген адамдар төңкеріп теуіп тек жан жаққа лақтырды. Сонда халық ызы шу болып бір кезде азаматтың менің қарудың суық қарудың дауысы естілді. Адам деген иесі адам жүруі мүмкін емес. Адам деп көрді. Сонда сол жаны шығып үшінші этажға шықтым. Екінші этажға түскенде үш адам жатып жатты. Бетін жауып тастаған. Одан қайтадан біреу айтты, ойбай ана моргқа бар, моргта деп. Өлген адамға моргта деп. Ойбай соған кетіп қалған шығар, соған жүгірді. Моргта болса уже есіктің ашықтығында адамдар этаж болып жатыр. Толып кеткен. Енді оның ішіне сала мүмкін емес. Кемінде 60-70 адам жатыр. Өлді. Жүздеген полиция деген кәдімгі строймен келатыр. Атып келатыр. Бізде ешқандай бөтен көңіл жоқ. Біз ол кәдімгі мұздай қаруына атады деген де ой жоқ. Ешкім, ешқандай ешкім ойлаған жоқ. Себебі бұл мұздай қаруда қашқан да жоқ жігіттер. Ойлады, резин отын атып жатқан шығар. Ол не может бітті, бір өмізге де сондай әңгімелерді айтып қаламыз, әйе бұл жоқ. Ондай қару. Алыстан көріп тұрсыздар? Алыстан көріп тұрды, иә. Бұл уақытта көп ұзаған жоқ болсы. Біз осындай алаңның ішінде тұрсақ, менеңгіде де 4-5 метрде бір мекемеміз жігіттер отыр еді. Сол жерде жаңағы оқтың да дауысы шығады табысқан. Осы арамыз арасында айтып қоямыз, мынау деген резиновқа ұқсамайтын сияқты деп та. Онда қорқыныш жоқ бізде. Кәдімгі жүр, табалу, жасырыну, жаңағындай ондай ешқандай ой жоқ. Сол 4-5 метрде бір жігіттің осындай маңдайын ұстап қалды да, маңдайын ұстағанда мына саусақтарының арасынан қан кетіп жатыр екен. Сонда ғана барып түсіндім ғой мен. Ай мынау кәдімгі автоматтың оғы келді. Оқ мына айналамыздағы жаңағы ғана алаңның ішінде плакаттардың темірлеріне тиеді. Сондай зұң шығарады да, сондай дауыс шығарады. Енді кетіп бара жатқанымда сондай дауыс болды да,
басым деген кәдімгі шыңылдап костюм ретінде оқытып мені отамағымын. Білем, мына жерден қан деген кәдімгі фонтан мысалы алып отыр. Адамдар бәрі үстісіне жатыр. Бәрі үстісіне. Полицияның іші деген көрсін, кәдімгі балшықпен қан болды. Атқасын енді не істейсің? Қашасың ғой, қаштық. Сол кезде келіп, мамен мынадан тиеді ғой, мына қапталдан тиеді ғой. Майынсаға өтетіп басады, есіктен сәлі қолына қызылған бұл. Адам көретін затшы, өзі мен кетіп бара тұрғанымды мен. Реанимационный қалып біледі, адам көп шыңғырып атыр, жанын алатып атыр ғой бәріне. Мені чижолай қылып алып біледі, заттан көйкеден бір адамды алып ұстатып бірақ. Кім екенін білмеймін мен. Жүзі жоқ полиция қызметкері. Ондай қалқандары бар. Сол бүйтіп ашылып, арасын жаңалды. Автоматикті шығатты, адам-адамдан қайтадан кіріп кетеді ішіне. Мүмкін емес мысалға, байуы жоқ қой, өзінің қазағына оқ ату деген мүмкін емес деп ойладым да ол. Сол жерде жүрген жігіттер құлай бастады. Кәдімгідей оқ тиіп, өлгені бар ішінде мысалға, жарақат алып құлап жатқандар бар. Жігіттерде тасып алып шығып кетіп жатыр. Бір кезде кетіп бара жатқандар менің де санымнан мына жақта кіріп мына жақтың бәрін қопарып былай шығып кетті. Содан мен де құлап сол жерде екі жігіттен жөнін таныдым, екі жігіттен қолтығымды демеп көтеріп алып кетті. Жинап отырған киіз үйдің артына қарай алып барып сол кезде киіз үйдің оқтар тиіп жатыр ғой. Тағы біз пока демалып алайық деп жатқан кезде киіз үйдің оқтар тиіп жатыр. Ана фонарлы столбылар бар ғой, ана алаңда басындағы лампа. Солар кірген автоматты оқ ұрып келгенде жаңағыдай дірілдеп тұр ғой, андай жуан тұрба. Мен сол кезде барып білдім жаңағы кәдімгі шынымен байуы жоқтан атылады. Оған дейін мен шынымды айтсам ол өзінің халқын оқ атады ойымды болған содан кейін түсіріпар халықты қарай керек. Үшінші этажға дейін жарақат алған адамдар подъездің шатылып жатыр, коридорда подъезде әр жерде бар. Қан үшінші этажға шыққанда қан дейтін кәдімгі кәдімгі қызыл бояулы бар баспалдақтар бар ғой есіңізде подъезде. Мен үшінші этажға шықтым, бұл жерде де коридорда толып жатыр екен. Сонда е адамдар өзі халық. Сонда дәрігерлер айтып жатыр, бұлар әлатып жатыр ма, адамды әлі әкеліп жатыр ма деді да, бір екі минут сайын бір адамды алып келеді. Екі минут сайын әкеліп қасып алдым деп жамбастан оқ тиіп сөйлеген жоқпын ол кезде. Сөзі жамбастан оқ тиіп білмеймін, осы біреулер келіп көтеріп неге машинаға салып алып кетеді мені неге больницаға. Олар сосын болмайтын болғасын неге жібереді Алматыға. Алматыда жасайды операция уже мына неге жаңағы үлкен дәретті мына жерден шығатын болды, жаңағы кіші дәретті мына жақтан шығады. Сөйтіп сегіз ай жүрдім жаңағы немен. Біздің астында автотұрақтан нелер келіп жаңағы оперма келіп қол аяқтарын қайырып көп алып кетті короче. Сонымен не керек, сонымен үшін сол күні қамайды ғой мені, өйтеді ұрады соғады үшін мойындады. Прокуратураның ішінде отырған тергеп жатқан тергеушілер ма сондай бірдеңелер кіріп полицияға үшін не керек, сол күні қамайды ғой мені эгоискке апарып. Эгоискке барсам кілең адамдар таяқ жеп жатқан кілең, ешкім сөйлеспейді. Жаңағыдай эгоист келіп жаңағы қайта қайта тергеу. Сонымен тергелемін ғой үшін күні түні таяқ жеймін, күні түні ұрады соғады короче мойныңа алып. Ең бірінші тергеуді маған колонг сындырдым, елка тұрып не қылдым деп тергеді ғой мені да. И одан кейін 5-6 минут өткеннен кейін оказывается сен елканы сындырмаған екенсің, колонканы өртемеген екенсің, қиратпаған екенсің, сен команда берген екенсің деп шықты ғой адамдарға да жаңағы акиматты өртеуге анау мынау. Сонымен екі ай тергеді ғой үшін. Екі ай бойы мен ештеңе мойныма алған жоқпын, ештеңе істеген жоқпын. Сол мойныма алмағасын екі ай бойы ұрып соғып қинап тергеді ғой. ГУВД-ға шақырып алып, сосын бір ұсыныс айтайын деді, өзіңді құтқарғым келе ма деді. Әрине деймін, енді мен өзімнің өзім барып түрмеге жабылайыншы деп айтпаймын ғой деймін. Сосын маған айтты, бір 4-5 сурет көрсетті маған.
жаңағы алаңда болып жүрген жаңағы активистер, лидерлерді үстінен показания беру үшін да. Сен өзіңді солай ғана қорғайсың деп маған. Өзіңді солай ғана қорғайсың деп. Мен ондай нәрсе жасай алмаймын дедім. Мен біреудің өміріме ойнағым келмейді. Жаңағы дежурный кезекші прокурор болады ғой, тексеріп келіп тұратын. Олар келген кезде қол сынған балдар болды, бинт деп оларды тығып тастайды. Комиссия келеді, қарайды, ұрватыр ма, соғыватыр ма, тамақтарыңыз қалай, кетеді сразу. И жаңағы қол сынған, қабыртқалар сынған жігіттерді қайтып алып келеді камера. Сөйтіп тығып, сөйтіп істеп отырды. Тергеу барысында қаза болған артына атқа жүректе шыққан жарыс. Сосын мен денесін несіне оны қарадым. Артында маңында кішкентай тесік жүрек жарып шыққанда байой таза централ несі бар ғой. Қолымызды түкеніп кетпейді. Айналдың арттан келген тесік кішкентай жүрек жарып шыққан. Мен Роман Қадырхан Масатұлы. Әкем 2010 жылы қайтыс болды. Осы 2011 жылы болған жағдайда қайтыс болды. Көбісі айтып отыр, автоматтан прикладымен ұрған еді. Жоқ, ең бірінші әкем түрмеде болған кезде біз үйдің құттай болдық бізге. Мұнша алуға ақша жүрген жүрген. Ол жайлы бөлегім жоқ бір түрмес екен. 9-10 жасқа келгенде бөлдім. Жаңаөзен қасіретіне міне 10 жыл толып отыр. 10 жылдың ішінде шындық әлі де ашылмай келе жатыр. Барлығымыздың қабырғамызды қайыстырған, бүкіл қазақтың даласын қан қақсатқан үлкен қасірет болғаны анық. Жаңаөзендіктердің өздері бүкіл болған оқиғаны қазір сіздерге айтып берді. Осы фильмнен барлық шындықты, барлық ақиқатты көрдіңіздер. Жаңаөзен қасіретіне байланысты халықаралық қауымдастық та сол кезде дабыл қақты, үлкен шу көтерді. Америка Құрама Штаттары да айтты, Ресейде де бұл мәселе көтерілді, Еуропа одағында көтерілді. Дәл қазіргі таңда осы Жаңаөзен қасіретіне, Жаңаөзен қырғынына қатысқан адамдардың тізімін біз дайындап жатырмыз. Олар еш уақытта қылмыстық жауапкершіліктен құтылмайды. Оларды ешкім де осы халықты қырғаны үшін құтқара алмайды.